Мен қазақ әдебиетінің кер болса атанған Алтайдың алып жыршысы Оралхан Бөкей туралы екі өлең жаздым. Алғаш 93 жылы ол кісі Үндістан сапарында қайтыс болған кезінде аяқ астынан естіп сондай бір жоқта өлең жаздым. Содан кейін кер бол деген өлең, оның кейін жазушының суреті деген өлең жаздым. Бір мектепке барып едім. Оралхан Бөкейдің суреті бар екен. Бірақ аса сәтсіз, нашар салыныпты. Сондықтан да менде бір қарсылық туды. Жазушының суретін не салу керек, не жаман келісімсіз етіп, ұсқынсыз етіп салмау керек деген. Содан жазушының суреті деген өлең жазған едім. Қазір сіздерге Кербұғы деген өлеңді оқып берейін. Кербұғы. Тіл бітіріп, Тәңіртау тастарына, Жұлдыз шаштың Алтайдың аспанына, Күркіреме басына күмбез орнап, Қалың елдің айналдың дастанына. Мәңгүрт құлап, мұзтаудың биігінен, Айнала алмай жатылды күйігінен. Ер ақтан, жер ақтан мен найзаласса, Көзіңнің қарап тұрдың қиығымен. Мұң шақтың барша дүние жалғызына тіл қатты күн тұтылып ай бұзыла сен жалғыз жер секілді боздағанда ұшқыр жаның айналды қарғызына шың басына мөлдіреп тамшы көлің тарпаң болмыс Өзетін ой шідерін. Ақыры баясында ай батқылды, Ақырып садақ байдай қамшы керін. Кер бұғым, ойға орал, Айбындаса, қайраңдап қалмай тұр ғой қайғымдаса. Қасқа құлын кісінеп тұрар едау, Күмбірінен күй тұлын айыр. Ар ұялар жаңғырық ес алаңнан. Ерік сона жағдайын жасап алған. Бес ғасырлық киеден не сұрайсың? Бес тиынды құны жоқ қашағаннан. Сәл тіріліп қарашы, айнала бір. Құшып, сүйіп, жеріңді аймала бір. Сен келмеген сан жылдары сағынышты. Бір сөзіңе зар болдау қайран ауыл. Кемел ақыл, көмбе сөз үлгістарға, Сен мәңгісің аспани бір бұшпарда, Алталаш арыстан ұлға не дереді? Шар кетіп бір көрінсе шыңғыстар.